Грекияда жұмыссыздық деңгейі 28%-ға жетіп, рекорд жаңартты. Бұл проблема әсіресе өскелең ұрпаққа ауыр тиіп отыр. Бүгін түскен мәліметке қарағанда 24 жасқа дейінгі азаматтардың 61%-ы кәсіпсіз жүр. Бұл мемлекетте рецессия осыдан 6 жыл бұрын басталды. Сырттан қарыз алып, елді банкроттықтан сақтау үшін бюджетті мейлінше үнемдеп, мыңдаған жұмыс орны жабуға тура келді. Қазір экономика оңалудың нышанын байқатып отырса да, еңбек нарығындағы жағдай түзелмей тұр. Жақында үкімет ұлттық жұмыспен қамту кеңесін құрып, оған 1,5 миллиард евро бөлетінін жариялады. Алайда коррупция жайлаған елде бұл бағдарламаның жүзеге асатынына кейбір жұмыссыздар сенбейді.